Пандемияға байланысты енгізілген шектеу шараларының салдарынан той бизнес тұралап қалды. Дегенмен жергілікті кәсіпкерлер уақыт талабына бағынып, жұмыс бағытын өзгертуде. Соның айқын мысалы Зачаган кентіндегі той сарайының қосымша білім беру орталығына айналуы. Ендігі уақытта бұл жерде балалар мен ересектердің бос уақытын тиімді ұйымдастыру жұмыстары жүргізілмек. Толығырақ келесі бейнематериалда. Зәулім сарайда карантинге дейін той томалақ қызып жататын. Енді нысан балалардың игілігі үшін қызмет етпек. Жаңадан ашылған шығармашылық орталығында әртүрлі бағыт бойынша 50 педагог білім беретін болады. Жалпы орталық Зачаган кентіндегі 1000-нан астам баланы қамтиды деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ ата-аналардың да жұмыстан тыс уақытта фитнес пен бимен айналысуына жағдай жасалады. Адамдардың тығыз шығырлығына байланысты балалардың қосымша біліммен қамтым ету үлкен проблемасы болды. Осыған байланысты қалалық білім беру бөлімі осы аудандағы балаларды қосымша білім берумен қамту үшін мемлекеттік сатып алу заңына сәйкес хабарландыру беру арқылы осы арендаға алып жатыр. Бұнда біздер оқушыларды өздерінің қызығушылықтарына сай спорттық, фитнес, әртүрлі би, ұлттық ойындармен тегін кейбір курстарда ақылы түрде қамтамасыз етуге мүмкіндік туады. Бүгінде Орал қаласында 52 мыңнан астам оқушы бар. Облыс орталығындағы 6 қосымша білім беру орталығы солардың 13 мыңын ғана қамтитын. Балалардың бос уақытын тиімді пайдалану үшін мұндай орталықтар санын арттыру күн тәртібінде тұрған еді. Бүгінде мейрамхана есімен қалалық білім беру бөлім арасында 3 жылдық келісім шарт жасалды. Шартқа сәйкес орталықтағы ақылы үйірмелер мен секциялардан түскен пайда кәсіпкерге тиесілі болады. Тығырыққа тірелген бизнес нысандарды жандандыру бағытындағы мемлекет қолдауына мейрамхана иесі дән риза. Алдағы уақытта тиімді әрі тестікті жалғастырмақ ниетте. Екінші ресторанымыз бар дегенде, ол да тұрақ оқайыз. Екінші ресторанымда бар? Онда осындайғы берегі ойымыз. Ой, бар енді, тағы да енді конкурста болуатса қатсамыз. Балалар шығармашылық орталығында үйірменің сан түрі бар. Баланың қалауына қарай би, фитнес, шахмат, тоғызқұмалақ үйірмелеріне немесе тіл курстарына беруге болады. Бәрінен бұрын кент тұрғындарының қуанышында шек жоқ. Мәселен, Алмаш Ажмағанбетова бүгінгі күнге дейін 6 жасар немересін номер 19 мектеп ауданындағы орталыққа апарып жүрген. Үйге жақын жердегі нысан ашылғалы қала аралап жүрмейтін болдық дейді. 3 жылдан бері менің кішкентай немерем келіп жүрді, би үйірмесіне, өлеңге, қазақ тіліне және сурет салу үйірмелеріне жақсы табыстарымен көрініп атты. Енді мына үлкен мекемеге біз көріп отырмыз, салтанатты үлкен. Осы басшыларға көп-көп рахметімізді айтамыз. Атап өтерлігі, бүгін жедел штабтың отырысында Орал қаласында 70 банкет залының қызметі тоқтатылғаны туралы айтылды. Аталған тойхана иелеріне бизнес бағытын өзгертіп, спорт нысаны, әлеуметтік қолдау орталықтары, шығармашылық және мәдениет орталықтары ретінде жұмыс жасап көру ұсынылды. Бұл ұсынысты қазірдің өзінде 9 кәсіпкер қолдап отыр. Аяужан Кереева, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.